Кейбір адамдар, мысалы, қараңыздар: «Мен де сендерге уәде еттім, фаахлафтукум, уәдемді бұздым», – дейді. «Міне, мен сендерге ештеңке уәде еткен жоқпын», – дейді екен. «Уама кана лия алейкум мин султанин». Нақты айтайын сендерге, менің сендерге ешқандай ықпалым болған жоқ мені кінәлайтындай, дейді. Қараңыз: «Илля ан даутукум», мен тек сендерді шақыратынмын. Көшеде кетіп бара жатқан бір қызбен, телевизордағы бір нәрсемен, интернеттегі бір нәрселермен, анау өтіп бара жатқан бай машинамен, анау кетіп бара жатқан коттеджді көрсетіп, анау кетіп бара жатқан несінің үйінде керемет диванын көрсетіп, әр нәрсемен сендерді шақыра беретінмін, шақыра беретінмін тоқтамай. «Фастажабтум ли», сол кезде сендер маған жауап беріп қойдыңдар. Қараңыз, қалай сөйлеп жатыр. «Сендер маған жауап беріп қойдыңдар», – дейді. «Сондықтан фала талумуни», сендер мені жазғырмаңдар. Қараңыз, мені сөкпеңдер, мені кінәламаңдар. «Уалуму анфусакум» деп айтады екен. Өздеріңді сөгіңдер, өздеріңді жазғырыңдар, өздеріңді жеңдер.